Солтүстік Қазақстанда боран салдарынан ұшақтар көкке көтерілі алмады. Ауа райының қолайсыздығынан Шымкент-Петропавл әуе рейсінің жолаушылары Астанаға аялдауға мәжбүр болды. Ал Петропавл-Алматы бағытындағы әуе көлігі сол күйі ұшпай, 30-ға жоқ жолаушыға діттеген жеріне Елордадан аттануға тура келді. Өңірде кешелі бері қар жауып, боран соғып тұр. Аймақтық әуежай қызметкерлерінің айтуынша, жауын шашыннан аспанды бұлт торлап, түк көрінбей кеткен. Осыған байланысты төтенше жағдайлар қызметі дабылды ескерту жариялады. Аэропорт работает в штатном режиме. Әуежай жұмыс істеп тұр. Тек чартерлік рейстер қабылданады. Ауа райы қолайсыз, сондықтан бүгін ертең ұшақтар ұшпайды.